Жамбыл облысының полиция департаменті жаяу жүрішілердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларына жол бермеу бойынша күнделікті жұмыс жүргізуде. Жүргізіліп жатқан жұмыстарға қарамастан жаяу жүргіншілер жолды дұрыс емес жерлерде кесіп өтуді жалғастыруда. Сондықтан жаяу жүргіншілердің көлікпен қағылып кетуі жиелеп кетті, деді Тараз қалалық патрульдік полиция батальонының командирі Руслан Оразбақов. Кайкармет базарының аумағында кішкентай балалары бар жаяу жүргіншілер күн сайын жаяу жүргіншілер өткелдерін елемей жүріп бара жатқан көліктердің алдынан кесіп жүгіреді. Тек осы учаскеде жарты сағат ішінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 615-ші бабы жол қозғалыс ережелерінің бұзу бойынша 10 әкімшілік хаттама толтырылды. Бұл бап 2 МРП мөлшерінде айыппұл салуды көздейді. Сүлейменов көшесіндегі Сальпода Тараздағы проблемалық учаскелерге жатады. Патрульдік полиция батальонының экипажы күн сайын жол көлік оқиғаларының алдын алу бойынша жұмыс істейді. Қазіргі уақытта мұнда жағдай жақсарды. Және соңында Каспоселк ауданындағы Тараздың солтүстік жағындағы тас жол учаскісі. Мұнда төрт жолақты қозғалыс үлкен туя қатарының арасымен бөлінеді. Өсіп кеткен ағаштар тыйым салынған жерде жолды өтуге ниеттелген адамды жолдағы көліктерден жасырады. Күтпеген жүргізуші кенеттен баяулауға үлгермей, бұндай жағдай көбіне қайғымен аяқталады. Жамбыл облысының полиция департаменті адамдардан үнемі өтінеді: жолды тек жаяу жүргіншілердің өткелінен өтіңіз, және балаларыңызға соны түсіндіріңіз.